Ақтөбелік кәсіпкерлер пандемия кезінде еліміздің медициналық мекемелеріне арнап 50-ге жуық цифрлық рентген аппаратын өндірді. Аймаққа жұмыс сапармен барған премьер-министрдің орынбасары Е. Тоғжанов өндіріс орнында болды. Тоғжанов 190 орындық перинаталдық орталықтың құрылысымен танысып, дәрі-дәрмек өндіретін кәсіпорынның жұмысын көрді. Онда жыл сайын 75 тоннаға дейін сұйық препарат жасап шығарады. Аймақта антисептик және медициналық маска өндірісі жолға қойылған. Бұдан соң Е. Тоғжанов Батыс Қазақстан облысы ахуалмен танысып, Орал қаласындағы көпбейінді ауруханаға барды. Медицина қызметкерлерімен кездесу барысында премьер-министрдің орынбасары 20 автокөліктің кілтін салтанатты жағдайда табыстады. Сондай-ақ облыстық 200 орындық жұқпалы аурулар ауруханасының құрылысымен танысты.